кремнің ғажайып күннен күнге жаңағы өніміміздің өзін неше түрлі қырларын айта берсек, әрине таусылмайды. Ең бірінші мен өзім осы өнімге екі аяғым істемеу арқылы келдім. Екі аяғымнан қисалаңдап жүре алмай, бармаған баспаған тауым қалмады. Даже әлгі не кезінде ғой, ковид кезінде ғой, сол кезде аяғымнан жаңа барып рентгенге түсейік десек, рентгенге әр жерден түсу қиын екен. Ана жерден справка, мына жерден справка деп қиналып, содан рентгенге түссем, аяғыңыз артроз деп қойып берді. Бүйтіп кетіп бара жатқан кезде екіден кілт ете алды да, содан екіден жүре алмай қалды. Содан осы кремді көшеден менің сіңірім біреуден естіп келіп, маған айтқан еді, осындай керемет, буындарған керемет екен деп сөйтіп айтты. Содан бірден екі кремді алып, біреуісі тілдің астына ішеді, біреуін жағады дегеннен екі кремді бірден алдым. Барған жағыма ақыры 30-40 мың теңгеден қыстап жатырмыз ғой. Неше түрлі ортопедтерге бардық. Мына қолдың сарқу, жаңа қолдан қан алып, аутоплазма жасап, сарқуын тізеге құяды екен. Одан да бәрінен көрдім, ешқайсысынан нәтиже болмады. Осы кремді жаққан күннен бастап, уже мен біле бастадым. Кремнің керемет жұмыс істейтінін. Өйткені себебі жаңағы точно жұмыс істейді. Өлген клеткаларды оятады дегеннен мен әбден көзім жетті. Себебі жаққан күннен бастап мен тізелерім жыбыр етіп бірдеңе шымылдатшы. Содан уже мен бірден білдім. Аллаға шүкір, бір айдай үзбей қолдандым, тілдің астына іштім. Аллаға шүкір, жаңа жүре алмай жатқан кезімде өзім екі аяқтан жүре алмай жатырмын. Кредит болса жүріп жатыр, иә? Не істеймін? Өзім жүре алмаймын, кімге береді мен екі аяқпен? Сонымен отырдым дағы, осы ауылда бір жүрмейтін бала шаға бар ма екен осы? Сондай бірдеңке қарайтын шығарым деп іздегенде ДЦП бала бар екен. Бірдеңкені мың нәрсеге себепкер болады деген рас екен. Бір ДЦП бала бар екен, қарайсыз ба деді. Өзім жаңағы Россиядан ағаш әкеліп сатамын, жаңағы өзім жеке кәсіпкермін, қазір базар істемейді, жабық тұр. Бірдеңкемен айналысуым керек қой. Кредит болса жүріп жатыр. Сонымен тұрдым да ДЦП бала жүрмейтін бала ма, қандай бала десем, мен жүрмейтін бала ғой деймін. Жүрмейтін бала болса, онда сол баланы мен қараймын. Сөнімдей мен де жүріп жатқан жоқпын деп сөйтіп едім. Содан барып жаңа баланы қарадым, жылай беретін бала, жаңағындай мамасы жап-жас келіншек, врачтар қандай дәріні береді, химия ғой дәрінің бәрі. Бере берген күніне мен келдім, иә, сол кезде бірінші баланы қарап тұрмыз, білмеймін. Мамасы жұмысқа кетіп баратыр, мен мұғаліммін, тәте. Күндіз ұйықтай алмаймын, түнде ұйықтай алмаймын. Мына баланы нетесіз ба, қарап бересіз ба, хотя 3 күн қараңызшы. Ұйықтай алмай жатырмын деп, әппақ болып кеткен мамасы. Жаңа ұйқысыздық жаман екен ғой. Содан жаңа жас мамашыға жаным ашықты. Ойбай, балаңыз жылай бере ме, бірақ қарап көрейін, білмеймін. 3 күн қарап көріп көмектесейін саған жаным деп сөйттім. Сөйтіп көмектесім, жылай береді, соң неге жылай береді десем, жаңағы кетер кезде маған 5-6 түрлі кесеге дәрі салып кетеді ғой. Мынаны сағат 11-де бересің, мынаны 9-да бересің, мынаны 12-де бересің. Содан қарасам бала деп тұрып, кәдімгі ыңқылдап кетіп тұрып жылайды да, уже баланың жаңағы жылағанын мен сезіп қойдым. Себебі балада уже асқадан істемей жатыр. Мені құтқарышыма дәрі деймін десек, ана дәрі тұрдап жатыр асқазанда. Содан мен Жанета, слушай, дедім, мына қысың сен әбден отравить еткізсің дәрі. Дәрі не үшін керек, мына дәрі неге керек, мынау неге керек, мынау неге керек, анау миға, мына бірдеңеге, мына бірдеңеге. Жоқ дедім, ана мен алып тасташы дедім. Алып тасташы, ана дәрі бермей қояшы дедім. Содан жаңа мамасы дәріні береді да, Құдай өзі кешсін де мамасына иә бердім деймін, дәрінің бәрін жинап лақтырып тастаймын. Сөйтіп айтты, Жанетта, маған, пожалуйста, мына қызың дәрінен жақсы болып жатқан жоқ, күнде ыңқылдап жылай беретіні қоймайды. Давай мен мына өзімнің креммен емдейінші мына қызды дедім. Тәте не істедім, соны істеп шаршады деді. Жылайтын баладан бәрі қашып кеткен. Содан тұрып жаңа кішкентай қызым беті басын бәрін жуып полностью шашынды алыңдар дедім. Бастан бастап тұрып арақас жаңа бастан бастап аяққа дейін емдеймін мына қызды дедім. Сөйтіп жаңа шашын алдырып, жуындырып, екіде дір-дір таяқ сияқты қатып қалғанда бүгілмейді. Ауыздан бүйтсе мойны былқ-сылқ етеді, ауыздан бірдеңе төгіледі. Ауызды ашып қарасам деген ойылып кеткен стоматит аузы, қара-пара шығып кеткен аузым. Содан тұрдым да жаңа қыз емді бере көрші айналайын, өзіміз отанды өнім осы қыз емдейікші. Мен емделдім, Құдайға шүкір емделіп жатыр ғой. Деп жаңағы қызды бүткіл несінен тартып тұрып, мынау тілден тартып тұрып, аузын бәріне жақтым. 3 күнде жинап тастады жаңағы нені. Ауыздағы. Ал, жасы 1,5 жаста болды. Қазір 3-ке келеміз, Алла қаласа. 3 күнде жаңа стоматитті жеп тастады аузын. Қарны аш екен бала, сол жаңа тамақ берген бұрылға тамақ тішіп алды. Мына бастан тартып тұрып, нетіп қара терге түсті, қыз ұйықтады. Жылаған деген жоқ, тамақ қойғаннан кейін ауыз реттелгеннен кейін бала күнде тамақ жеді. Күледі, қараса күннен ет алып,
бір күні қарасам апа дейді. Бәріміз жүрегіміз алып қуанып жыладық, апа деп жатыр. Бір күні аға деп жатыр, бір күні няня деп жатыр. Содан жаңа қызды өзім бауырыма алып емдеп, өлеңімді айтам. Сөйтіп жүріп, жаңа бала қыз менімен қосылып ыңылдап өлең айтады, күледі. Уже қазір 3 жасқа қаданөкке отыруға келді. Өзімді ғана емдеген жоқпын.